бірақ есірткіден елге қауіп төніп тұр соңғы үш жылда тәркіленген синтетикалық есірткінің көлемі он есеге көбейген уақыт өткен сайын мұндай есірткі арзан әрі қолжетімді бола бастады бұл туралы мемлекет басшысы халыққа жолдауында да айтып синтетикалық есірткіні өндіруге және таратуға қарсы күрес жалпыұлттық деңгейде жүргізілуі тиіс деген болатын қазіргі ахуал жайлы азамат бейбітұлы айтсын сергей синтетикалық есірткіге 6 жылдан бері тәуелді жасы 36-да, бірнеше айдан бері диспансерде емделіп жатыр Синтетический наркотик мне кажется самое страшное менің ойымша синтетикалық есірткі ең қорқыныштысы мен қаншама ай емделіп жатырмын көретінім бір адамдар үйткені, қойып кету өте қиын өз өзімді қолға алып қанша тырыссам да әлі есірткіні қоя алмай жүрмін бұл тұтас өмірді құртады өте қорқынышты сондықтан мен жастарға спортпен айналысыңдар мұндай қауіпті заттардан аулақ болыңдар дегім келеді сергейдің сөзінше қазір синтетикалық есірткі тым қолжетімді болып кеткен әсіресе сауда интернет арқылы қызып тұр жарнамасы көп еліктіреді сол себепті жастар арасында нашақорлық көбейіп барады инстаграм арқылы фейсбук телеграм арқылы осындай хабарлама келеді іыы ә, ақша тапын келсе жұмасына мың долларға дейін ұсынады осындай фактілерді анықтап жедел іздестіру шараларын жүргіземіз психиатр нарколог тоқтар қойшыбековтың айтуынша нашақор дер кезінде ем алса тәуелділіктен арылады сондай ақ синтетикалық есірткіні бір рет қолданғанның өзінде адам мүгедек болып қалуы тіпті өліп кетуі де мүмкін сол себепті жасөспірімдерді бұдан аулақ ұстау басты міндет осы синтетикалық кесірткені қолданып жүрген адамдардың үлесі жоғарылап бара жатыр себебі синтетикалық кесірткілер ол көбінесе жас адамдарға бағытталған сондықтан осыны жасөспірімдер және осы жастар көбінесе қолданады сондықтан міне қазіргі алсақ мына қазіргі замандағы нашақордың бейнесін алсақ көбінесе ол көбі уже жиырма сегіз отыз адамдар шындықты айтсақ олар уже тәуелді адамдар олардың тәуелділігі уже екінші үшінші сатына жеткен жыл басынан бері елімізде екі жарым мыңға жуық есірткі қылмысы анықталды оның алпыс пайызы сатумен байланысты жалпы он екі бүтін оннан жеті тонна есірткі тәркіленді 507 жүз жеті келісі синтетикалық есірткі былтырғыдан екі жарым есе көп сондықтан оған қарсы күресті де еселей түсу керек мемлекет басшысы жолдауда нашақорлықпен және есірткі саудасымен күресудің кешенді жоспарын әзірлеуді тапсырған азамат бейбітұлы жанболат қобдабай қазақстан ұлттық арнасы